Ассаламу алейкум, азиз замалласылар. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, Қарғалпақстан көрсетуінің ықылас пентлері. Ассаламу алейкум, азиз достар. Басланған күніңіз мүбәрек болсын. Гүлайым, дүниада сондай сиқырлы сөз бар. Сіз қандай жағдайда болуыңызға қарамастан, сол сөзді һәм тіліңізде, һәм шын кеуілден айтсаңыз, сол мақсеттеріңізге ерсед екенсіз. Бұл шүкірлік деген сөз. Бірақ тек қана шүкірлік етіп, әрекет етпестен отыра бергенде қате болады. Мақсеттеріміз үшін әрекет етіп, тәуекел етсек, біз әлбетте жетсеміз. Дұрыс, сондай бір жақсы сөз, бұл шүкірлік айту, күнде азанда ерте тұрып, шаңырақ ағзаларымыз бенен дастырхан атрапында жиналып, сол дастырхан атрапына жиналып бірге қуанышта біргелікте ауқатланып, шай ішіп отырғанымызға да бір шүкірлік айтсақ арзейді. Себебі бұл күнге жеткен де бар, жетпеген де бар, әлбетте хам оннан соң және бір жақсы сөз бар дастан. Яғни сол үлкен, жасы үлкен ата апаларымыздан, ата аналарымыздан олардың ақ патиясын алып, жұмысқа, оқуға атлануды әлбетте бұл өз кезегінде сол күні бір жақсы істерге дұрыс келуімізге де себеп болады. Дұрыс айтасыз. Инсаннан өзі әрбір инсаннан бұл дүниеде үш нәрсе қалу керек дейді. Бірі бақ, екіншісі халыққа пайдасы жететін перзент, үшіншісі болса кітап дейді. Дұрыс. Енді кітап хақында жақсы бір сөз басладыңыз. Біз кітап хақында бекарға сөз етіп отырғанымыз жоқ, себебі Қарақалпақ халқының мақтаншылы перзенті бар, яғни Аяпберген Өтегенов көпшілік біледі, композитор, пианист. Бұл инсан жақында сол фортепиано атлы кітап қолланба баспадан шығарды. Демек, біз көрсетуімізді ұсақында таярланған сюжетменен басылаймыз. Мархамат. Инсаният тарифінен жаратылған гөзалықтың барлық түрлерін өзінде жәмілген музыка афуай инсанлар тарифінен жаратылмайды. Бәлкім ол ең ұлы, ең күшлі сезімтал жүрек, ұшқыр қиял, күшлі талғам һәм талант иесіне несіп етеді. Бұл ол инсанға жаратылыс тарифінен берілген тағдырдың әжайып сауғасы. Аяпберген Өтегенов туралы сөз еткенімізде һәм біз оның сиқырлы сазларын есіткенімізде бізді сондай сиқырлы сезімдер билеп алатынын сөзбенен жеткізді. Керу һәм тарифлеу қиын. Нәрсе әлахиятпенен, тәбиятпенен байланысылы адам еш нәрсені үнкәр етіп болмайды. Мысалы, туып өскен елменен, жерменен байланысылы. Кейін әлбетте оны раважландыру себебі дүниеде талантлы адамлар, қабілетлі инсанлар жүде көп. Бірақ оған сайқал беріп, раважландыру инсанның өзінің қолында. Әлбетте сол талантлы бейгер сол менің азғантай болса да бір қабілетімді білген ұстазларымыз, бірінші нәубетте атанам, соған бағдарлантырып жөнелтірген атанам бұған себепші, кейіншелік сол ұстазларым, басланғыш тәлімдегі кейіншелік міне колледжде оқығаннан кейін ұстазларымыз профессионал өмірге сол су талапты, су қанекелікті профессионал дәрежеде жеткіземіз дегенде сол жоғарғы оқу орындарында атап айтатын болсақ, Өзбекстан мемлекеттік консерваториядағы ұстазларымыздың қызметлер деп білемін. Әрбір шығарма өзінің тарихына ие, бірақ турдан туры бір айны бір себептерге байланыстырып айту да қиын. Себебі бұл қол жазба емес, адамның бір сөзлігі емес, бір анық бір суретлендіруді бере алатұғындай. Бұл адамның өзінің
ішкі сезімдеріменен, кейде сөзбенен жеткізіп бере алмаған нәрсені музыкаменен жеткізіп беру. Себебі, егер музыка жазылмаған болар еді, адам, инсан өзінің туйғыларын сөзбен жеткізіп бере алғанда, сол айтып ішіндегі дәрін, солай екен ғой деген түсінікпен қалатын еді. Наманы танитуғын әр бір адам оны сезеді. Рухиятына бір күшіл тәсір етеді әр бір адамның. Жігерлендіруші күшке еді бір қандай да бір мүлі рух бар намаларыңызда. Оның сыры не де? Итальян композитор Никол Паганинінің бір сөзі бар. Сахнада естуші адам бір жылылық сезу үшін дейді, атқарып атырған адам от боп жану керек дейді. А егер естіп атырған адам от боп жану үшін, сіз ойлап көрің, атқарушы қайсы ахуалда болу керек болады. Соның жылылығы, соның ыстылығы бару үшін дейді. Яғни, қандайдыр шығарма жаратылатын уақытта, енді бұл да бір адамға ысытпа бергендей бір құдіретке ие болса керек. Мысалы, мен кейде ойлаймын, өзіміздің шаңырағымда да сол өмірлік жолдасым, кішкене сол перзентім мысалы, бір шерін ұйқыда болып жатқан уақытта, мысалы, түнімен жаңа толғақ тұтып, намаз қандай жазаман. Мысалы, қанша-қанша ұйқысыз түнлер, қанша-қанша ойландырулар. Бұл дөрөтушілікпенен шұғыланбайтын адамдар азанда келеді, жұмысына сағат 6-та тамамланады, үйіне барып демалуы мүмкін. Ал дөрөтуші адам, мұнда мен ойлаймын, өзім жеке өзімнен өткен сезім, мұның бір жұмысқа барып келгендей бір уақыты болмаса керек. Сол сырттан қараған адамға бір еш нәрсе талап қылмай атқанда мындай болып көрінеді, аңсат көрінеді, бірақ іштегі болып атқан сезімдерді бір ғана сол адамның өзінен өткен адам өзі біледі деп ойлаймын. Соның үшін бұл сондай тамамланбайтұғын бір ләхи бір күшпенен байланысты. Фортепиано атқарушысы болып, мысалы, сахналарға шығатын уақытта мен өзім білетін едім. Қаншадыр сағат шұғылансам, мен оны шеберлікпен атқаруымды білетін едім. Жүрегі наматан итұғын әрқандай инсан оның жазған шығармаларынан ләззет алады, һәм хақиқи зауқлану не екенлігін аңлайды. Аяпберген Өтегенов авторлығында жақында жарық көрген фортепиано атамасындағы оқу қолланбасы бүткіл музыка ықыласметлері һәм бұл тарауда минит етіп отырған инсандар үшін үлкен жаңалық болды. Онда келтірілген шығармалар һәм автордың нама жаратудағы қиялы парвозлар әлемі біз үшін түсініксіз болса да, адамда өзгеше сезімдер пайда етеді. Бұл педагог болу менен біргелікте жақсы дөрөтуші инсан, бір қанша халықаралық конкурстан лауреаты, Европа мемлекетлерінде, Италия, Испания, болса Россияның түрлі мемлекетлеріндегі сондай конкурстарға қатынасып гран-при атағын алып келіп жүрген жігіттерден сондай бір әжайып жұмысқа қол ұрған жігітіміз болды. Болатын болса осы фортепиано атамасындағы оқу қолданбасын дөреткен. Бұл жерде ішін ашып қарайтын болсаңыз, апуайы дизайннен адамды ытыбарын тартады да, мәселен, арқандай кітапты, мәселен, оқып ішіне күреден алдын оның сыртқы көрінісіне өзіне тартпай қоймайды оның дәрежеде де. Кеме іштен әстен оқымастан алдын бұны көрсем, апуайы ешқандай бір апуайы көз қараспен қаралмаған да, ішін деп өздеріңізді бұғасы болып атысылар, апуайы сурет қоюдың өзінде, мәселен, басқа бір дөрөтуші сан сыпатында көз қарас болған. Бұл жерде Тикардың ішіндегі репертуарына, ішіндегі материалдарды көретін болсақ, осы сол біздің ұстаз композиторларымыздың шығармаларынан тартып, бүгін күнгегі біздің замалас композиторларымыз, хамде жас композиторларымыздың шығармалары бұл жерден орын алған. Әлбетте біз мәселен сонда бір композиторларды студенттерімізге айтамыз, мындай композитор өткен деп айтқан басқа, бірақ олар көз алдына келтіре алмайды да, оның қандай адам екен, қандай оның суретлерін көз алдына келтіре алмайды. Бұл жерде соны әмесі анық айдың көрсетіліп берілген. Бұл жерде мен ойлайман, Аяпберген Өтегенов тарапынан жаратылған оқу қолданбаны республикамыз бойлап студент жастарымыз, сол жаңа Өзбекстанымыздың сол студент жастары пайдаланады. Бұл Тикардан сол өзбек һәм де қарақалпақ тілінде шыққан оқу қолданба. Әлбетте бұл өзіміздің консерваториямыз несінде айтып өтетін болсақ та, бүгінгі күнде оқу сабақ жұмыстарды алып бару үшін әлбетте ол жерге материалды қайердендір алуымыз керек. Осы мысалы бұл кітап біздің консерваториямыздың педагог оқытушы педагогларына да бір үлкен бір сондай мән бар болып өз жұмысын атқарады, һәм де біз үшін жүді әхметлі кітап болған. Бүгінгі күнде Өзбекстан композиторлік ижадияты рәң барәң
жанрлар билан, рангбаранг асарлар билан, ёшларимиз томонидан яратилаётган асарлар билан бойиб бормоқда. Айниқса шу ўринда фортепиано ижодиёти, Ўзбекистон композиторларининг фортепиано учун яратилган асарлари мусиқашиносларда, тинглувчиларда ва ижрочиларда жуда катта қизиқиш уйғотади. Шу маънода, мана шу кунларда ёш, жуда ҳам шижоатли, иқтидорли композитор Аяб Берген Ўтегенов томонидан янги ўқув қўллама нашр этилганлиги қувонарли ҳолдир. Bu o'quv qo'llanma fortepiano deb nomlanib, o'z ichiga bugungi kunda ijod bilan shug'ullanayotgan, fortepiano uchun asarlar yaratayotgan kompozitorlarning hayoti va ijodi borasidagi ma'lumotlarni, ularning asarlarini jamlagan. Shuni qayd etishimiz kerakki, o'quv qo'llanma eng zamonaviy innovatsion texnologiyalar asosida yaratilgan bo'lib, QR kodlar kiritilgan va o'quvchilarga ushbu asarlarni tinglash, eshitish imkoniyati yaratib berilgan. Muallifning o'zi ushbu asarlarni shaxsan ijro etib, har bir asardagi texnik murakkabliklarni qanday qilib bartaraf etish, yengish yo'llarini o'quvchiga ko'rsatib, misollar bilan ko'rsatib bera olganligi juda ham qulaylik tug'diradi. Kitob 2 bobdan tashkil topgan va juda ham mantiqan to'g'ri tuzilgan deb hisoblayman. 1-bobida mualliflar bugungi kunda ijod fortepiano uchun asar yaratayotgan kompozitorlar haqida qisqa va lo'nda ma'lumotlar keltirilgan bo'lib, 2-bo'limda ushbu kompozitorlarning asarlari nota misollari qayd etilgan va har bir o'quvchi ushbu kitob bilan tanishar ekan, o'quv qo'llanma bilan tanishar ekan, o'zi uchun zamondosh kompozitorlarimiz haqidagi ma'lumotlarni, ularning fortepiano uchun yaratgan asarlari haqidagi ma'lumotlarni olishlari mumkin bo'ladi. Суақ қадим алған білім. Мысалы, бұл мен үшін қарз деп білемін. Мен ұстазларым берген қарзым. Ол қарзымды ұстазларыма қайтарған мен ұстазларыма ол затты біледі. Яғни, ол қарзым қайтару шарт емес. Келешектегі әулетларға жеткізу, тұрдан тұру біз сол кейінгі басқышты дауым еттіру үшін біздердің тұрдан тұру вазипамыз. Яғни, қарзым, ұстазларымнан алған қарзымды келешектегі, бүгін күндегі шәкіртлерім, келешектегі болашақ шәкіртлеріме қайтару. Тикара мақсатым менен шыққан кітап әлбетте өзінің пайдасын тигізу керек деген ой болған. Әмде қашан кітаптың пайдасы тиюі мүмкін? Өзінің тартымдылығы менен адамдарға бірінші сол көрініс жағынан, бұны мәйлі көрініс жағы өз жолына ішіндегі информация, мағлұматтар қандай? Оның жаңағы бүгінгі заман өгейлігі қандай? Бұны ажаң айтқанымызды жасларға неді? Жасларға қалай қызықтыра аламыз деген мәнді. Бүгінгі заман өгей технологиялармен байланыстырдым. Мысалы, бүгін күнді үрпке айланған, бұл төлеулерді, мысалы, қандайдар магазиндерге кіргенімізден төлейтін QR код арқалы төлеулер бар, басқа да бар. Бұл жерде тұрдан тұры QR код арқалы, мысалы, шығарманы өзім жеке атқарушылығымда, өзімнің портфолиома, яғни YouTube портфолиома тұрдан тұры байланыстырылған өзімнің атқаруымда. Әр бір шығарманы мысалы QR код арқылы естіп көруі мүмкін. Бұны әлбетте жастар тұрдан тұры түсінеді беймәлел. Ең абзалық тараптары сұ деп білемін. Кейін өзім жақсы көрген шығармалар, өзімнің жора жолдастарым, яғни композитор, жас композиторлардан тартып, ұстаз композитор сол Нәжмәдинаға Мұхаммәдинов кешім болған 10 композиторды ішінен сайлап алғанмын. Бұл қарақалпақ һәм өзбек композиторлары, хәтта тәжік композиторларының шығармалары бар. Өзбекстанда дөрөтүшүкпен шұғылданып келе жатырған. Міне, сіз осы елдің перзентісіз, осы жерде туылып өстіңіз, қамалға келдіңіз. Табысларыңызға жол ашқан, табысларыңыздың кілті деп, менің отаным, ана жерім деп айта аласыз ба? 100%. Себебі осы жерде туылып, не сезім жүрегімнен өткізген болсам, осы отанмен байланысты. Әттекі міне бүгін күнде Ташкент қаласында, Ташкенттен әм тысқары кейде қызмет сапары менен, таңлаулар себеп, фестивалар себеп, басқа мемлекеттерге барсам да, бүгін күнде тұрақлы Ташкентте тұрсам да,
сағыныш, сол ватан сағынышы. Көп нәрселерге қызығушылық пенен бұған итбар бермес едім. Міне, әр кегемде ватанға барып, сол не, сол үйіме барып, өзімнің үйімде сол бір жатып демалғанымда, әттегі сол түнде далаға шығып, жұлдыздарға қарағанымда да бір ватанымның бір сондай бір басқаша, таң атуы да басқаша мен үшін. Күн батуы да, сол жұлдыздар да басқаша да. Оны сенің бұл бір сұлу гәп емес. Шынында да бұны адам сол мүсәпіршілікте жүрген, сондай бір туылып өскен жерден жақта жүрген адам үшін бұл хақиқи. Менің тілімді алыста жүрген адам бұны менің гәпімді тасдиқлауы мүмкін деп ойлаймын. Жұмақластырып айтқанда, музыка бұл дүнияны мәнәуи һәм рухи жақтан аңлаудың ең апуайы, соныменен бірге ең құрамалы ұсылы. Ол жәмиеттің арқандай ағзасына бірдей тәсір етеді. Ондай қабілет тек қана тума талантлы инсанларда ғана болады. Дүнияны аңлай алған ол инсанлар сөзменен айтқанда, қашан сөз өз құдіретін жоғалтса, музыка пайда болады. Демек, музыка бұл тілсімлі дүнияның инсанға берген ең әжейіп сауғасыдыр. Көрсетуіміз давам етеді. Гүләйім, сондай гәп бар, халқымызда денсаулық өзіңе керек дейді. Бірақ мен көбінше бұл пікірге қосылмаймын. Себебі денсаулық тек қана адамның өзіне емес, басқа инсанлар үшін да өзінің денсаулығы керек. Себебі әсіресе болашақ аналар сол болашақ сол туылашақ перзенті үшін өзінің денсаулығын сақтау керек. Хәттеке сол еркек адамдар да сол басқа біреуге сол өзінің болашақ әулядына әр түрлі кеселіктер өтуі мүмкін. Соның үшін тек қана денсаулық өзіңізге емес, болашақ перзентлеріңіз үшін де керек. Дұрыс, ана хам баланың бүгінгі күнде сол елімізде саламат туылу үшін көп шарайтлар бар. Ұлыма сол олардың сол саламатлығы үшін әлбетте шипакерлеріміз әрдайым әрекетте. Демек біз қазір аналарға, жас аналарға пайдалы болған рубрикалардың бірін таярлағанбыз. Яғни саламатлық сырларында жас аналар баланы қандай күтімменен өсіру керек, осылар хақында сөз болады. Мархамат. Аналары бақытлы шат болған елдің перзентлері де бақытлы болады. Әсіресе біздің елде ана һәм бала саламатлығы һәмеше диққат ітбарда. Себебі ертеңгі күн дауамшыларының сау саламат, кәміл инсан сыпатында қалыптасуы ең бірінші нәубетте аналар саламатлығына байланысты. Осындай мақсаттарды өзінде жәмлеген, ана һәм бала саламатлығын қорғауды өзлеріне басты сүрен етіп алған медицина тарауы қызметкерлері һәр қилы ілажларда әмелге асырып жатыр. Солардың бірі ана һәм бала саламатлығы атамасында өткерілген семинар. Бүгін күлікте Нүкс қаласы бойынша 74 даялар кіртілген болып, олар қаладағы 92400-ден асылам туу жасындағы хайалларға, сондай-ақ хәмледар хайалларға медициналық жәрдем көрсетеді. Үкімет басшыларымыз тарапынан хәмледар хайаларға антенатал күтім бойынша бірталай тапсырмалар беріп атырыпты. Себебі даялар тікелей хәмледар хайалар менен аймаққа үйіне барып, тікелей қатынаста болып істейтұғын медицина қызметкерлері болып табылады. Солықтан да бүгінгі алдымызға қойған тек арғы уазипамыз даяларды хәмледар хайалардың күтімі бойынша оқыту, олардың сана сезімін көтеру, көкірек сүтінің ахметі бойынша білім дәрежесін көтеру мақсатында әр жұма күні біздерде патронаж даялар сағаты үлкемдестірілген. Біз енді бұл жерде бір темпте кетпеу мақсатында біздер поликлиникалардағы тәжірибелі гинеколог шипакерлерден алдық. Қала берсе, президентіміздің феврал айында Қашқадария облысына болған сапар дауамында аналық һәм балалыққа бірталай сын көзбенен қарап өтті. Бұнда тиганнан аналар һәр бір ана һәм бала өлімшілігі бұл айрықша жағдай деп айрықша неткені біздерге не болды, түрткі болды. Өзбекстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің тапсырмасы менен президентіміздің ұсыбасламасын әмелге асыру мақсатында біздерде әзір хәмледар хайалардың денсаулығына байланысты топарларға ажырату белгіленді. Мәселен, денсаулығы төменелерді ауыр жағдайдағы, хәмде орта жағдайдағы, хәмде жеңіл дәрежедегі хәмледар арқылы ажыратып атырмыз. Бұлардың барлығы келешекте
қаламызда, Нүкіс қаласында аналар һәм балалар өлімшілігінің алдын алуға қаратылған сауанадан сауы бала туылады лозунгы астында жұмыстар алып баруға бағдарланып отырыпты. Қала берсе біздерде көп тармақлы орайлық поликлиникамызда һәм де сол қалалық медициналық бірлеспесіне қарасылы 10 шаңырақ поликлиникасында аялар мәслихатханасы шөлкемлестірілді. Сол жерде аялар мәслихатханасында екінші күні тууға абсолют қарама қарсылығы болған аялларды шақырып алып медициналық көріктен өткереді. Һәм де шаңырақты режилестіру бойынша аялларды контрацепциялар менен қамырап алуымыз тапсырылған. Ондан басқа айтып кетейін дегенім, әр төртінші күні, мәселен, туу бөлімінде гинекологлардың сол хамилидар аялларды емдеу бойынша мәлі клиник стандартларменен оқытуымыз жолға қойылды. Бұлардың бәрі сол медицина қызметкерлерінің, гинеколог шпакерлеріміздің, даяларымыздың медициналық білімі дәрежесін көтеру, оларды аймағында ұшырасқан уақытта қандай етіп медициналық жәрдем көрсету керек, кімге бірінші очередте хабарласу керек деген мақсатта жұмыс алып бармақтамыз. Бүгінгі күні пайтақтымызда әрекет етіп тұрған шаңырақлық поликлиникалар саны 10-ға жеткен болса, семинарға Тикарнан осы поликлиникаларда жұмыс алып барып отырған орта буын медицина қызметкерлері қатынасты. Себебі халықпенен тығыз медициналық қызметтерді әмелге асыруда осы қызметкерлер әхметлі рөл ойнайды. Тикарнан әрбір аймақтағы жас аналар һәм болашақ аналар менен сөйлесу, хамледарлық дәуірінде жүзеге келетұғын патологиялық процесслер, науқаслықлар һәм олардың алдын алу мәселелері семинардың тикарғы мақсаты болды. Міне, біздер халыққа медициналық жәрдемді және де жақыластыру үшін 2022 жыл 27 июльда 213 саны қарар шықты. Бұл халыққа скрининг өткеру. Мысалы, хайал қызларымыздың арасында бұл бұйрық бойынша 35-55 жаста хайал қызларымызда жатыр мойны рагының алдын алу үшін скринингтен өткеріледі. Барлық поликлиникаларда біздерде 10 шаңырақ поликлиника бар болса, соның барлығындағы 35-55 жастағы хайалларымызды біздер осы жерге келіп скринингтен өткереміз. Бұдан тысқары 45-65 жастағы хайалларымызды көкірек сыратаны, көкірек рагының алдын алу бойынша скрининг өткереміз. Бұған маммография аппаратымыз бар. Барлығы 10 шаңырақ поликлиниканың хайалларын бөліп қойыппыз. Барлығы келіп түсіп сол жерден анықланады. Бұл ерте анықлау үшін көрсетілген қызмет. Бұдан тысқары барлық шаңырақ поликлиникаларымызда бірлемші қызметтің хәммесінде тіби бригадалар шөкілместірілген. Бұрын мәселен патронаж қамшырлар деп айтылатын болса, қазір бір тіби бригаданың ішінде 5 адам құрамында жұмыс істейді. Біріншісі ұлыма амилия шпакері, оған қол астында 4 орта буын медицина қызметкері істейді. Бұдан екеуі патронаж қамшыра, яғни айла қамшырасы деп өзгерілді қазір. Және бір доямыз бар, һәм бір амилия шпакеріміз. Бұларды бір ставкіде, барлығына бір ставкіде берілген, һәм халықтың санына қарап 2000 халыққа 2 патронаж қамшыра. Бұл деген сөзіміз біздер халыққа беретін медицина қызметінің сапасын жақсылау мақсатында беріліп отыр да. Мәселен, бұрын 2000 халыққа 1 патронаж қамшыра істейтін болса, қазір 1000 халыққа 1 патронаж қамшыра. Оның қасына және жәрдемге доя берілген. Бұл доя дегеніміз біздердің туу жасындағы әйелдердің барлық туу жасындағы әйелдер, туған әйелдер, шілде дәуіріндегі әйелдер барлығының денсаулығына осылар қарасады. Бұдан тысқары амилиятшы қамшыра дегеніміз бар, бір ставкада ол поликлиникада отырады. Келген шпакерге келген адамдардың бәрін, халықтың бәрін шпакер алды көрікханасында өзі медициналық көріктен өткере алады. Бұл антропометр өткереді. Мәселен, оның бойын өлшеу, салмағын өлшеу, соған қарап масса индекс тела деген бір соны шығарып береді. Һәм бұлардың ендігі келешекте мынандай кеселдіктердің алдын алу үшін қандай кеселдіктерге қауіп тудыруы мүмкін, соны алдынан анықлайды. Һәрбір патронаж һәм доя өзінің аймағына тиесілі хамледар хаялларын скринингтен өткеріледі. Бұнда ірсі кеселдіктердің алдын алу үшін скрининг өткеріледі, УЗИ аппаратына түсіріледі. Саламат бала. Бұл апуайы сөз мәнісінде үлкен тұрмыслық хақиқатлығы жатады. Хәр қандай инсан өз перзенті, оның бақты, келешегі үшін өмірін бағышлайды. Әлбетте, бұл пазилетлер хәр бір ана жүрегінде сақланады. Перзент көру, оны сау-саламат камалға жеткеру, бақтын көру хәр бір ана үшін ең ұлы арзу ниетлерінің бірі болса, әне ұсындай ана болу бақтына сенімлі һәм хәр тәрепліме саламат қадем таслауды, міне сондай өткеріліп отырған ілажлардың ахметі жүді үлкен.
Азизлер, бүгін Хасет айының 18-ші сәнесі, ал Хаптенің болса пешен бүгіні. Бүгін туылған күрлерін, соныменен біргелікте қуаншылы күрлерін белгілеп адырған барлық замаласыларымызды біз Ассалам алейкум Қарақалпақстан көрсетуінің атынан шын жүректен құтылқылап қаламыз. Соныменен біргелікте ұсы орында бүгін біздің телевидениемізде байрам, себебі Қарақалпақстан телевидениесінің режиссері Гөзал Мадриева, соныменен біргелікте телеорай қанегесі Алла Ниязова Гөзалдың да туылған күні. Әлбетте біз сондай кәсіптестерімізді шын жүректен құттықтап қаламыз. Өміріңіз ұзақ, мазмұнлы, бақытлы болың дейміз. Демек, бүгін Гөзалдың туылған күні екен. Бәрше бүгінгі туылған күн белгілеп отырған Гөзал қызларымызды һәм де ер жігіттерімізді туылған күніменен құттықтаймыз. Сонымен мен бір қатарда осы телевизияда қызмет еткен Серікбай Сәменов хақында даярланған сюжетіміз бар. Соныменен көрсетуімізді давам етеміз. Мархамат. Өзінің 60 жылдық рауажану дәуіріне ие Қарақалпақстан телеканалы һәм онда минет еткен инсанлар хақында сөз етер екенбіз, дәстүрлі көрсетулерді эфирге алып шығуда, халыққа ұнап етуде пайдалықпенен жұмыс алып барған режиссер Серікбай Сәменов минетлерінде айтып өту орылы. Біз бір демменен тамаша ете тұрған көрсетулер аңсатлық пенен жаратылмайды. Онда апайы көріністің өзі болмайды. Осындай тарихи дәуірде ұлы инсанлар мені ислескенім үшін тағдырымнен міннеттарман деген гаплерді айтады бүгін нұрани режиссер Серікбай Сәменов. Телевидениеге 1978 жылы кірдіңізға. Тәжеден сетчан басшы сол мен жұмысқа қабілет болғандан сол. Запис деген жоқ, біздің ұқсы болса магнитофоном болған жоқ. Көрсетулер прямой кетеді да, уақыт белгілейді. Бір сағат болса, бір сағат, 15 минут болса, 15 минут сен жазған сценарияң, сен сценария туралған бар көрсетулерің, музыкаларың барсы 15 минутте асып кету керек, я жетпей қалмау керек та. Сағат 6-тан бастап 7-ге дейін тракт деген болады, репетицияда қазір театрдағыдай. Сол тракт дегенде жаңағы тәжірибеден аға, Кеңесбай ағалар отырып тұрып, Сағидлағалар отырып тұрып, қабілетіп алатын еді. Сөйтіп қол қойып, өткеріп камераларын жағып, эфирге шығады, тек эфирге кетпейді да, эфирдегі деп. Сөйтіп қол қойып болып, одан кейін барып үйіне кетеді сағат 6-та олармыз. Сөйтіп тапсырып кетеді, одан кейін бір дежурный қалатын еді деді. Жауапкер сол күнгі дежурный. Сол дежурный қалады, сол дежурныйдан кейін әпкелік дежурный деген бір режиссер, бір редактор. Режиссер қандай кетеліктер кетті, қандай жетіскеншіліктер болды, сол туралы доклад жасайды, редактор. Сөздері туралы оның үтіріне дейін қатай жібермей тексеріліп бәріне алатын еді. Сондай передача сондай жоғарышылықпен өтетін еді. Үлкен-үлкен передачтарда ауыл жаңағы ол кезде фестивалдар болатын еді, мархаба таланттар деген. Сол фестивалдар студияда прямой кетеді, ол кезде үлкен бір студия, ана светтер, күшті светтер 1500 киловаттық от қылып жандырып түсірген ысып кететін еді. Одан кейін кино механиктер өз алдына бір бригада кино жүрді. Жолдасаға деген болды, кино жүрді тұратын. Сол біздің мына режиссердің жұмысы тым, соның бәрін біріктіріп премия жібергеннен кейін тек үлкен мына қазу жұмысында үлкен жұмыс болатын, адамдар көрмейді мына жақтарды. Сол киносақтан бастап студияға дейін жүріп, оны монтаж етіп болып, одан кейін студияға алып киноныға тапсырып, оны просмотрын көрсетіп, одан кейін эфирге жібергенге дейін сондай редакторлар соларын басып жазып, сол қасында бірге қосылып жүретін едік сонда. Сондай бұл жұмыс істедік біздер жаңағы. Бұл кино, одан кейін видео қосылды. Видеода видео инженерлер, онда да монтаж деген болады видеода. Сүйемкіден келеді, оны аласың, ол өшіреді, бір аппаратура қызық кетеді. Қадыр деген үлкен сандықтай аппарат болады. Ол аппаратта үлкен ұрғылымдарды арқалап, 7-8 ұрғылымдарды апарып жинап, оны айландырып, шырландырып, сонда жақсы инженерлер, Рипназар аға басшысы, сол видеоның басшысы.
Серікбай Исаменов 1970 жылы Нөкіс мәдени ағарту техникумын бітіреді. Ондан соң 1973 жылы Ташкент театр институтына оқуға кіріп, 1977 жылы табысылы тамамлайды. Кейін ала Нөкіс мәдениет бөлімінде аз ғана уақыт жұмыс істеп, 1978 жылы Қарақалпақстан телевидениесіне қадем басады. Сол уақыттан бастап оның өмірінде халық үшін қызмет ету, пидайлық, кәсіп мақтанышлары, телевидениеде минет ету сияқты машақатлы минет жолы басланды. Дәстлепкі уақытлары тек қана ауыл қожалығына бағдарланған көрсетулерді даярлау менен шекленген болса, тәжірибесін арттырып, өз жолына ие болған соң телеканалдың Сассаубет һәм Көркем өнер редакциясында еліміздің атақлы инсанлары менен бірге істесу бақытына миясар болады. Ауыл тұрмысы, ауыл құжалық күнделігі, пақта каруаны сондай көрсетуде таяз. Сүйімкі барып қайтатын ерік. Тақта көпір, кегейлік, шымбай, соларды түсіріп бұл кегенден кейін монтаж ететін ерік. Хазірге телевизиядан айтатын болсаң, хазірге телевизияда арақат. Хазір телевизия бір бармақтан пітеді. Со, бізде де пітес деген автобус сол. Со, пітесте бір сүйімкіні істеу үшін үш автобус. Біреу видеомагнитофонға бір автобус, жазуға бір автобус, жаңағы пульт. Отыратын ресурскеге бір автобус, қанша адам жүретін еді, қанша ана, камераларда қанша жүретін еді. Азыр, мұны кішкентайдан бір күні пітет-пітет аңсат сендерді, үйде отырып, соның бәрінен азыр қолда телефон үстіне жайғастырған, сонда арман етеді. Панасониктердің келген ол кішкентай камера екенде соңын қонатын еді сол кезде. Мұнда осында кішкентай камералар келіп, осындай болса ешқандай ойынсыға келген жоқ. Біздер сол 15-16 адамдық жұмыста бір адам бір өзіңе атқарып кете бересің. Тағы запись етіп, өзің ғып сақтап қаласың. Біздер сол көп материалдарымыз қалып кететін еді. Записқа тарихи материалдар өшіп кететін, лента жетпейтін, үлкен лента өшіреді. Сол фонетика деген болатын еді. Фонетика деген сол қол қойып қалса, мына өшірілмесін деп лентаға да. Сол қол қойып қалса, жағдай біздің Қалымбет ағада, мына Тілеберген Жұмамұраттай, 5 минут, 3 минут сөйлегендерге айымхан апаларым келген кезде алып қойды. Бір кішкентай лентаға салып қоямыз да, кейін өшірілмесін деген жоқ. Сондай баса-бас жинасы болады. Қолына көтеріп кетті елан лента томалған пешімет тұр запис болды серікбайынаған қол қойып жіберді жаңағы шарыгүл деген алып келеді летаны сол кезде білмей қалып жаңағыдай тарихи керек нәрсе көшіріп жіберген жерден мысалы болды сол кезде арман етеді ей өзімді сондай запас еді лента болғанда яғни магнитофон болғанда солар жазып қалар едім осы кезде алтын фонд болар еді да әлбетте әрбір көрсетудің өзіне тән жолы мақсеті һәм уазипасы болады. Міне осындай уазипаларды халыққа түсініклі һәм ақпайы тілменен жеткеруде редактор менен қоса режиссердің үлкен минетлері бар. Олым айтқанда, камера атрапында жүрген әрбір қызметкердің көрсету таярлауда өзіне жараса қызметі һәм уазипалары болады. Біз бұл инсанлардың машақатлы минетлерін ятқа алар екенбіз, ешбір жаңалық өз-өзінен пайда болмайды. Ұлы келешек аңсатлық пенен жаратылмайды деген түсінікке ие болдық. Қарақалпақстан телеканалына текрар жаратылған бұл күндер тарих бетлерінен орын алды. Ал келешек бізден үлкен тәжірибе һәм сабақ алады. Дүнияда һәмме нәрсе реңлерден құралған, бірақ біз барлық реңлерді көре алмаймыз. Бұл барлық реңді көруші өзінің сол кәсіптің иелері бар. Яғни художниктер, һәм фотохудожниктер әсіресе жүрген жерінде сол һәмме нәрсені өзінің кадрында көріп жүреді. Дұрыс. Демек, біз бекарға бұл хақында сөз етпедік. Себебі жас ханым талантлы фотохудожниктердің бірі Исметулла Жақсылықов хақында реңлер әлемі рубрикасында сөз етпекшіміз.
Бұл көргізбе сіздің жеке дөретуші сұпатындағы бірінші көргізбеңіз болып есептеледі. Солай ма? Дәслепкі адымнан ақ міне өзгеше әжайып бір қайталанбас атыменен көргізбе қоюға ерісіпсіз. Не үшін көргізбенің аты Бірет деп қойғансыз? Әрбір шаңырақта болатын актуалды теманы алып шыққым келді бірінші нәубетте. Сол шаңырақ болғаннан кейін қар қилы жетіспеушіліклер болады. Сол жетіспеушіліклердің ішінде мен ең керекті қадірлі болған нанды алып шыққым келді. Яғни мысал осы нан деп қоюымның басты себебі біздің шаңырағымызда бір күні сондай кішкене бір қиыншылықтарға дұш келдік. Һәм де сол уақытта мен сол кішкене ғана бір нанның бөлегін тауып алдым да үйден һәм соны қойып фотоға алып және сол жерде ойланып фотоға қарап отырып көргізбемді осы нан деп аталуын алдыма мақсат етіп қойдым. Һәм де осы картинаны осы кішкене нанның бөлегі қаншалық қадірлі нәрсе екенін халыққа көрсеткім келді. Фотограф ең дәслеп гозаллықты һәм апайлықты көре білу керек. Мен де сол гозаллық һәм апайлықты түсіріп инсанларға көрсеткім келді басты мақсатым. Бұл көргізбені ісілеуден сол біздер көріп, бірақ ітібар бермей кететұғын адамлардың эмоциялары, кішкене балалардың сол сезімлері, олардың эмоциялары секундта өтіп кетеді, оны ұстап қалу жүзе қиын нәрсе. Сондықтан көбінше сол кішкене балалардың эмоцияларын, олардың күліп тұрған уақыттағы сол тісінің кемістіктері, солар біздерді қатты қызықтыратын нәрсе болып есептеледі. Һәм мен бұларды адамларға да қызықлы болады деп ойладым. Сондықтан көбінесе кішкене балалардың портреттерін, олардың жүгіріп жатқанлары, күліп отырған сезімдерін түсіріп адамларға көрсеткім келді. Фотографтар үшін ең қызық һәм де ең ұмытылмайтын дәрежеде кадр алу бұл сценарий болмау керек ең дәслеп. Егер де біз бір нәрсені қыламыз деп сценарий бойынша кейінтіріп, модельді апарып түсірсек, бәрібір бұл жерде режиссерген болып көрініп тұрады. Ал бірақ та біздер сценарий қылмастан фотоаппаратымызды өзіміздің алдымызға әрдайым алып жүрсек, сол кішкене балдың арасында жүріп, бір жерде оларға қарап отырсақ, қар қилы қызықлы эмоцияларды көруімізге болады. Мен де сол көбінесе сценарий қылмастан фото түсіргім келеді. Ойламаған жерден көп кадрлар алдық, һәм де бұл адамларға жүзе қызықлы нәрсе болып есептеледі. Яғни мен сол уақытта нені көрген болсам, адамдар да менімен бірге сол нәрсені сезе алады. Режиссерленмеген картиналарда. Сол сценарий болмаған фотолар һәмеше ең зоры, ең ғажайып болып шығады. Көбінесе мен адамның арасында жүргім келеді, яғни базарда, адамлар көп болып жүретін жерлерде фотографтардың да негізгі мақсаты сол адамның арасында жүріп, әрқилы адамдарды көріп, солардың бір картина жаратқымыз келеді. Сол біздердің негізгі мақсатымыз эмоцияларды сол моментте ұстап қалып, адамларға көрсету. 2021 жылдан бері түсіріліп жатқан кадрлар һәммесі сол уақыттан басылып, әсте-әсте ең жақсылары деген картиналардың ұсы болып есептеледі. Яғни ең ғажайып кадрлар, контраст, жақсы саялар, жақсы ойнаған картиналарды бәрін бірге жәмлеп көргізбе шүркемлестірдім. Әлбетте дөретуші инсан болғаннан кейін әрдайым ізденуде боламыз. Сурет соғуменен біргелікте өзімнің фотограф журналистімді де жандандырып отырыппын. Һәм де алдағы уақытта осы түсірген кадрларға жан бергім келеді. Яғни оларды видео яки кино көрінісінде түсіргім келеді. Көргізбе давамында тамаша көйлерден қандайдыр пікір ұсыныслар бір болды ма сізге? Ауа, көпшілік мынандай жерде жақсы кадрлар шығатұғын еді деп маған басқа да локацияларды ұсыныс берді. Һәм де алдағы уақытта олардың ұсынысларын инабатқа алған халда кейінгі көргізбелерімде сол локацияларға барып, жақсы кадрларды түсіріп, инсанларға көрсетемін деген ниетім бар.
Биылғы жасларды қолдау жылына башланған бұл бренд деп аталған көргізбе, бұл фото көргізбе болып табылады. Бұл жерге 60-тан астам фотографиялық жұмыстар қойылған. Көргізбенің авторы жас фотохудожник Сметулла Жақсылықов болып табылады. Бұл студент жасларымыздың қатарынан да бір талантлы жаслардың бірі болып табылады. Ол өзінің осы фотографиялар арқалы біздің атырапымыздағы гүзел орылларды, жайып орылларды соның менен бірге өзін бір қызықтырған қандай да бір хадисе һәм уахияларды, инсанның қандай да бір психологиялық жағдайларын, оның жасына сай, яке болмасам қандай да бір жәмиеттегі орны, статусын көрсететұғын һәм ең басылысы оның психологиялық, характерлік тәріплерін ашып беруге ұмтылатұғын сондай бір әжайып автор болып табылады. Бұл өзі жас болуына қарамастан, өзінің дөретушілігін бізлерге әкеліп көрсеткен уақытта, осы фотографияларды біздер жұда қызығып қалдық. Әлбетте, ол көп салы жұмысларын алып келді. Біздер оның ішінен сайлап алғанымыздың өзінде, міне алпыстан асылып жұмыслары қойылып атырыпты. Бұл фотохудожниктің ең бірінші жеке көргізбесі болып табылады, бірақ дегенменен оның жұмыслары елі қаншадан қанша көргізбе ісілеуге, тамаша көйлерге көрсетуге арзитұғын жұмыслары жүді көп. Бұл біздерді жүді қуантырады, себебі біздер жасларды қолдап қуатлау бойынша олардың белгілі бір ұқыпларын ашып беруге, жұртымызға танытуға, осы талантлы һәм менеткеш жасларды басқа өсіп келатырған жас әулетқа үлгі сыпатында көрсетуге жүді бір қызығып атырыппыз. Міне осы қатарда осы Сметулла Жақсылықовтың белгілі бір дөретушілігі, әлбетте бұл елі жас фотохудожник, бұл елі өзінің алдына жүді көп мақсеттілер, уазипалар қойып атырыпты. Қазіргі уақытта үсілеген жұмысларының өзі оның қандайда бір белгілі бір дәрежеде екелігін көрсетеді. Бір қарағанда жүді апуайы, бірақ тәсіршенлігі оға да жоғары болған бұл фотосуретлер артында қаншама минет һәм уақыт жатады. Оның картиналарын тамашалаған адам өзінің атырапқа қаншалы бипарх екенлігін аңлайды. Фотохудожниктің алдына қойған мақсеті де бәлкім сол еді. Біз инсанларға қандайдыр жол менен өзлігімізді аңлату. Күләйім, сол музейді көрсем, тарих ядыма түседі де. Сол мектеп уақытында сол мен жаһан тарихына қызығатын едім. Сол ұстазыма айтқан уақытта, сен бірінші өзіңнің тарихыңды біліп ал, кенен өзгелердің тарихын үйрен деп үйрететін. Сен өзіңді аңламағанша басқа біреуді үйренудің керегі жоқ деп. Сол айтқандай, қазіргі уақытта шет тілдерін, ямаса басқа тілдерді үйренуге әрекет етіп отырмыз. Бұл жүдә жақсы нәрсе. Себебі әр бір тілді білгенің бір айна ашылды дүнияға көруге деген даналық бар да, бірақ ол тілдерді білу үшін біз өзіміздің бірінші ана тілімізді біліп алуымыз керек. Дұрыс, демек дана инсанлар айтқан еді, яғни жарлы инсан болмайды. Өз тілін білмейтұғын инсан ғана жарлы болады деген еді. Әлбетте, хақиқатында да әр біріміз өзіміздің тілімізді жақсы білуіміз керек. Ал біз сіздің сөзлік қорыңызды еледе байту мақсатында әр күні «Ассалам алейкум Қарақалпақстан» көрсетуі арқылы «Гауһар сөздер» рубрикасын беріп барамыз. Мархамат. Өзек, бірінші мәнісі, ағын судан бөлініп тұрған дарияның саласы. Жап, канал, шәмен деген бір адам қоныс іздеп жүріп, балықлы бір өзектің үстіне шыққан. Қарабай Ерманов. Екінші мәнісі, негіз, тикар, түбір, орай, ұсталы ел дүзелер, өнерлінің қолы алтын, деген халық сөзінің өзегі де ұсында. Генже Мұрат Есемұратов. Өзен, дария, дарияның тармағы, су жолы, суы бар сай. Архам тоқтас, суы терең, адам бармас үлкен өзен. Күнхожа Ибраимұлы. Өлең, бірінші мәнісі, көп жылық өсімліктің аты. Өлең төсек, жұмсақ, қолайлы.
жағдайлы төсек. Өз үйінен, өлең төсегінен айрылып, Құсы Карамадин неғып жүр екен? Жолмырза Аймырзаев. Екінші мәнісі. Мен өзім өлең айтып арымадым. Ауылыңа бір арманым дарымадым. Қазақта меңеште көп, дәмеште көп. Бұрыннан көрмеген соң танымадым. Әжінияз Қосыбайұлы. Көрсетуіміз давам етеді. Әдеттегі де студиямызға мейманымыз жетіп келген. Бұл мейманымыз хақында бір қызғын сөйбет болады деп ойлаймын. Себебі уақытта, әзіргі уақытта 1 августтан басылап электр тармақлары бойынша халықта көп сұраулар, емесе түсінбеушіліктер пайда болып отыр. Сол сұрауларға жауап алу мақсатында Худуди электр тармақлары акционерлік жәмиеті Қарақалпақстан аймақлық филиалы бөлім басшылығы Шарападдин Нажмадиновты мұрат еткенбіз. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келдіңіз. Студиямызға қош келдіңіз. Демек, бұл сөздер қайта-қайта айтылып отырған болса да, дәстлепкі сұрауымды ұстан басылауды мақұл деп көрдік. Енді бүгінгі күнде тежеу хақында біз көп айтамыз да, бірақ бұған замалласыларымыз бұны қай дәрежеде түсінеді? Біз электр энергиясын қалайынша тежеуіміз мүмкін, һәм өзіңіз қанеге сипатында қандай мәслихаттар бересіз? Электр энергиясын тежеу бұл қазіргі уақыт талабы болып тұрды. Себебі энергия ресурстардан үнемсіз пайдалану келешек аулат үшін біздер қазір электр энергияны тикарынан газ, мазут жағып аламыз. Бұлар ресурсларды біздер көп пайдаланғанымыз, электр энергиясынан үнемсіз пайдалануымыз себепті біздерге істеп шығару үшін бұл ресурслардың көп мұқтарда сарплануына тура келетті. Бұл келешек әулетке біздерден еш сат қалмайды. Электр энергиясын тежеу мақсатында бірнеше республикамыз бойынша бірнеше қарарлар шығарылған. Мысал үшін айтып өтетін болса, осы жылдың 16 апрель күні Өзбекстан Республикасы Министерлер Кабинетінің 204-ші салалы қарары шықты. Со қарармен әмбе халыққа да бұл уақытында түсіндіру жұмыстары елекешеге алып барылып атыпты. Бұның тикарық мақсаты жеке қожалықтар үшін, бұқаралар үшін базалық норма жаратылды. Базалық норманың жаратылуының тикарық мақсаты бұл электр энергиясын үнемді болып есептелінеді. Бұнда базалық норма жаратылғанда 200 киловатқа шекем базалық тариф бойынша, яғни 450 сомнан есаплан тариф белгіленді. Ал базалық тарифтен асып кеткен жағдайда, мысал үшін 2001 киловаттан 1000 киловатқа шекем жаққанда базалық тарифтің егесесі 900 сомнан, 1001 киловаттан 5000 киловатқа шекем жаққанда тарифтің 3 есесі 1350 сомнан, 5001 киловаттан 10000 киловатқа шекем жаққанда базалық тарифтің 3,5 есесі 1575 сомнан, сондай-ақ 10000 киловаттан жоғары жаққан уақытта 4 есесі базалық тарифтің 1800 сом қолданылатын болды. Бұл хақында біздер республикалық телевидение, радио арқылы бірнеше мәрте халыққа түсіндіру жұмыстарын алып бардық. Сондай-ақ біздің қандыгерлеріміз, республика басшылары, һәм басқа да орғандармен біркелікте қазіргі күнге жеген халықтың арасында түсіндіру жұмыстары алып барды. Сондай-ақ Өзбекстан Республикасы Министерлер Кабинетінің жақында 31 май күні 319-ші салалы қарары менен электр һәм табиғи газден пайдалану қағидалары тасдиқланды. Бұнда енді біздер айтатын болсақ, юридикалық тұтынушыларға біздерде шартнама тикарында әмме тұтынушыларға электр энергиясын жеткеріп беретін болсақ, бұл шартнамада біздерде әр айға шартнамалық мұғдар белгіленеді. Шартнамалық мұғдардан алдыңғы қарарлар бойынша шартнамалық мұндадан артық пайдаланған жағдайда оларға ешқандай шара қолданбайтын еді. Әзірге 319-ші салалы қарарменен енді шартнамалық мұндадан 10%-нан артық пайдаланған жағдайда тарифтің екі есесі артық қолданады. Мысал үшін айтатын болсақ, менің қарқанам болып, менің шартнамалық мұндар бойынша июль айына 10000 киловатт сағат шартнамалық мұндар белгіленген болса, мен июль айының жұмағы мен мысал үшін 12000 киловатт жаққан болсам, онда мен 10 киловаттына базалық тариф бойынша юридикалықтардың 900 сомнан, ал асып кеткен 2000 киловаттына 1800 сомнан төлеймін. Енді халыққа айтып кететініміз, сол жерде үнемлеу бойынша біздерде тикарынан үйлерімізде телевизорлар, компьютерлар, зарядочниктер күту режимінде қалып қояды. Яғни соларды қалдырмауымыз керек. Себебі қазіргі біздерге орнатылған заманауи үшкіштер жүдә сезгір болып, олар
солардың ham шаққанын есаплап тұрады. Сонда яқ, біздер керек емес бөлмелерді, керек емес уақытларында, мысалы үшін, вентилятор, кондиционер, жақтыландыру лампаларын жағып қойуымыз мүмкін, соларды үнемдеу керек. Сонда яқ, үйлеріміздегі бұрынғы накал лампаларды енді тек арнар әзіргі уақытта, әзіргі светодиод лампаларға алмастыруды ұсыныс етер едім. Үнемдеу үшін. Енді көп халықты түсінбейтін және бір сұрау бар, сол бір айға мәселен 200 киловатт өзінің тариф бойынша 450 сомға есапланса, бірақ оннан өтіп кетсе, сол алдыңғы 200-де сол 900 сом болып қала ма, өтіп кете ме деп көп адам түсінбейатырды да, я оннан кейінгісі есаплана ма, сол сұрауды көп береді халық. Мысал үшін менің үйім айтайық Құсайда, июнь айында деп айта қояйық, бір 300 киловатт шаққан болса, мен онда 200 киловаттына 450 сомнан үстіндегі 100 киловаттына 900 сомнан есаптанады. Бұл дифференциал тариф болып кетеді да, дифференциал есап кітап болып кетеді бұл жерде. Рахмет. Енді және бір сұрау, бір шаңырақта мәселен 3 ямаса 4 шаңырақ жасап атқанлар да бар да. Мәселен оларға да сол 200 киловаттан кейін 900 сомнан есапланып кетемесе, оның әр бірі шаңырақ қой. Бірақ адам көп болғаннан кейін көп пайдаланады. Ямаса әр қайсысына 200 киловаттан 450 сомнан есапланып кейіннен қосыла ма? Кемшіліктер бар ма оларға? Қазіргі қарар бойынша бір үйге бір кадастрға бір счетчикті біздерде есаптағыш орнатылады. Соның үшін қазіргі күнде бір үйге бір кадастрлы жайға 200 киловатт белгіленген. Қазір Өзбекстан Республикасы бойынша жаңа айтып өткен мәселеңіз бойынша әр шаңыраққа белгілеп өз алдына счетчик қою мәселесі көріліп шығылып атырды. Бұл қарар енді іске қосылған жағдайда айтайық, менің семьямда екі балам, келінмен өзім болсам үш шаңырақ болатын болса, онда үш есаплағыш орнатып, әр қайсына 200 киловатт сағаттан айына нормалық, базалық норма белгілеу мәселесі көріп шығылып жатыр. Енді келешекте бұл іске асса, халқымызға әдеуір жеңілдік болады. Енді осы орында тұтынушылардың бір вазипалары, мәжбүриеттері хақында да сұрағымыз келіп отырды. Тұтынушылардың вазипасы бұл әр айда жаққан электр энергиясы үшін есап кітап қылу. Яғни жеке қожалықтарды алатұғын болсақ, бұл АСКЮ тізіміне уланбаған, жалғанбаған. Енді қазіргі күнде біздерде АСКЮ тізіміне толық жалғанып, счетчиктер өткерілді. АСКЮ тізіміне жалғанған есаплағышлар мен есап кітап қылатұғын пұқаралар сол төленген мұғдарына электр энергиясы жеткеріп беріледі. Сондай-ақ электр энергиясынан әрбір тұтынушы үнемлеп пайдалану бойынша шартнамада белгіленген. Сондай-ақ электр энергиясынан пайдалану қағидаларын сақлау, яғни электр энергиясынан заңсыз пайдаланбауға заңсыз пайдаланбау керектігін айтып өтемін. Себебі қазіргі күнде біздерде АСКЮ тізіміне жалғанғаннан кейін біздерде реал уақытта біздер әрбір тұтынушының электр есаплағышындағы мағлұматтарды қанша пайдаланып отырды, бір күнде жаққаны, суткалық пайдаланып отырғанын бәрін көру мүмкіндігіне иеміз. Һәм сондай-ақ біздер егер ұрлық қылып атқан болса, бұны онлайн режимде алдына аламыз. Рахмет. Енді қазіргі уақытта сол қуаштан энергия алуда қалыптаспекте, бұның қай дәрежеде раважлануға жаңағыдай тәсірі бар дейміз бе, емесе сол ауысып қалған лимитті хаттегі ақшасын қайтып береді деген гәплерді де есіткенбіз де, емесе кейінгі уақытта ауысып тұра береді дегендей. Дұрыс айтып өттіңіз. Енді мемлекетіміздің қарарлары мен қуаш панельдерін енгізу қазіргі күнде кең түрде алып барылмақта. Мысалы үшін айтып өтетұғын болсақ, құяш панелін енгізген юридикалық тұтынушыларға базалық тарифтің 80% мұғдарында сатып алады. Біздер электросет болғанда, бұны енді біздерде әзір электр энергиясынан бірден бір сатып алушысы бар, сол тарапынан біздер электросет соны тоғынды сияқтап алған болсақ, жеке бұқаралардан үйіне орнатылған болса, біздер одан 1000 сомнан сатып аламыз. Енді олардың енді счетчикті енді құяш панелін орнатқанда қазіргі күнде тикарынан оны сақлайтын батареяларды алып қоятын батареяларын орнатылмай жатыр. Онда тек күндізгі уақытта пайдаланған өзінен ауысқан электр энергиясы біздің тармаққа өтіп кетеді, біздер соны неғыламыз. Қазір біздерге тұтынушыларға жаңа айтып өткен АСКЮ счетчиктері бұл екі жаққа да есаптайды. Электросеттен алғаныңдан приемға да һәм электросетке сатқаныңды отдашынан есаптайды. Һәм сол бойынша есап кітап қылып, айдың ақырында соның қаяғына пайда болған болса, сәлдісі соған бойынша есап кітап қылынып бере береді. Енді бұның пайдалы жері дұры, қазіргі мына базалық норма енгізілген уақытта, күндізгі уақытта сіз сатқаныңыз үшін өзіңізден ауысып қалған
кеште электрисеттен алған мен, бәрбі сіздерің мошыныңызы орнатылған қуатылығы жақсы жеткілікті болса, сіз онда пайда көресіз. Енді бір көпшілік замаласыларымыз айтатты, ұсай біздердің электроэнергиядан көп бұл шығып кетіпті ғой деп. Енді сондай бір сұраулар бар. Қайсы бір техникалар көп тоқыларды өзіне қабыл етті? Кондиционер, холодильник. Көп жұтатын. Көп жұтатын солар болып есептелінеді. Сондай ақ біздерде қазір һәм менің үйімізде бар, пешке бар, микроволновка пеш бар, қадымғы ауғат қыздырып неғылатын, ондай ақ қадымғы пешлеріміз бар. Сол пешлерден пайдаланғанда көп мұқтарда электроэнергиясы сарпланады. Рахмет. Енді біз халқымызға және бір нәрсені айтып өтпекшіміз. Көзімізге көрінетін нәрселер бар да, су, емеса байлықларымыз, мысалы топырақ болама, тас болама, керекті жаңағы металлар болама, олар көзге көрінеді, олар таусылады деп ойлаймыз, бірақ көзімізге көрінбейтін нәрсені біз ұлыма таусылмайды деп ойлаймыз. Мәселен, газ болама, емеса осы электр энергиясы да бір көзімізге деп көрініп ұсланатын нәрсе болмағаннан кейін оны таусылмайтын дәрежеде деп жұмсай береміз да. Бірақ оның да ресурстың мұғдары бар, жаңа айтып өткендей қанегесінің. Соның үшін өтініш етеміз, әмме нәрсені, табиғи байлықлардың әммесін біз үнемлеуіміз керек. Студиямызға келіп, уақытыңызды ажыратқаның үшін сізде міннеттіміз. Жұмысыларда табыстар тілейміз, шаршамаң дейміз. Сізді және студиямызда күтіп қаламыз. Бақытлы болуды қалайсыз ба? Оған өзіңізден басқа ешкім тосқынлық етіп отырған жоқ дейді. Әзілер, бүгінгі көрсетуімізге ажыратылған уақытта өз жұмағына жетті. Бүгінгі күніңіз әуметлі, қайырлы, һәм табыстыларға толы күн болсын дейміз. Қош, сау, саламат болың. Аман болың, әзілер.